мына қарындас, билегенін көрген сайын кетеді бас. Жігіттер қарап алған азмас, біреулер тойып алған ұлдаймас. Енді келе жатыр мана берген заказ, сонымен әңгімені тоқтатеді. Есе кетіп қараптары қазағымның жігіттері. Жалпы қызыл жасын сұрамай дейді, ең дерзкі вечерний көрем дейді. Қыздармен қыдырып шығып жігіттер іздейді, өзіне ұнайтын адамын көздейді. Қанша қателесе де үмітін үзбейді, кейде айтады маған біреудің көзі тиді. Жұртысынан қарап тұрса да мейлі, өзіне ұнайтын өлеңге айырады биді. Мандар бурын алып жатқан сияқты. Қайырлы түн. Қайырлы түн. Мен детектив болам. Сізге бір-екі сұрағым бар еді. Тыңдап тұрмын. Нағыз танисың ба? Жоқ, танымаймын. Қалай танымайсың? Екеулерің бірге квартира снимать еттіңдер ғой. Талай-талай қызық нәрселерді көрген шығарсыңдар. Сіз біреумен шатастырып тұрсыз ғой деймін. Мен сезім деген құрбым екеуміз ғана тұрамыз. Бері қарай, есек. Егер де сен мені алдап жатсаң, мен жаманмын. Қопарып тастаймын. Кейде өз-өзімнен қорқамын. Страшный. А мен асығып тұрдым, кешіріңіз. Арқам жаман деп қосып тұр. Бәле іздегім келіп тұр. Томби. Не? Далада Арунасы біреу іздеп жүр. Частный детективпін дейді. Сен не айттың? Білмеймін, танымайын, бірінші рет көріп тұрмын дедім. Вот дура. Ей, сасқалақтап қалдым, не айтарым білмедім. Макс сияқты оны жалдаған. Көне алмай жүр ау сол. Олай болмайды, сен кездесіп сөйлес. Оны не успокоиды? Дұрыс айтасың. Сөйлесіп қайту керек онымен. Сонда мені есіне аласты дейсі бе? Мен онымен кезескеніне көптеген куәгерлер бар. Этому есть только одно объяснение. Қараңызшы. Салыстырып көріңіз. Көзге қараңыз, бетке қараңыз. Это один и тот же человек. Просто она потолстела, семіріп кетті. Ондай болу мүмкін емес. Посмотрите правде глаза, Макс. Вы просто не хотите принять ее такой, какая она есть. Если ее не хотите принять такой, какая она есть, отпустите ее. Жайлып жүре берсін. Есть люди, которые ее примут. Макс, не могу здесь находиться. Сатап кет. Арунас, сен ба? Я, сәлем, Макс. Точно сен ба? Мен сені ойымнан шығарған жоқпын ба? Жоқ, конечно. Не болды саған, Макс? Мен просто уже есімнен адастым ба деп ойладым. Ештеңе түсіндірме жоқ болып кеткенім үшін кешір. Дұрыс болмады, мен жақтан қателік кетті. Болды ма, айтарым осы ма? Мен сені іздеймін деп жер шарды араладым ғой. Бізге кездесу керек, сол кезде саған барлығын түсіндіріп айтып беремін. Қашан? Давай келсен онда. Асқа күтемін. Аха, пока. Оған кездесіп не деп айтасың? Шындықты айтам. Осыған сенеді деп ойлайсың ба? Мен оған сиқырдың қалай жұмыс жасайтынын көрсетем. Ей, оны көрсетуге болмайды. Сен осы түріңе ғашық болады деп ойлап тұрсың ба?
Маған бәрібір. И вообще, ол шындықты білуге тиіс. На двойной жизни өмір сүрді қой керек. Жұмарт, сен осы аптан соңына дейін қыдырып қолданып ал, сосын обратно өмірге оралайық. Томпи, біз бұрын дұрыс өмір сүрмейтінбіз. Бізді ешкім байқамайтын. Ал нағыз қазір күшті өмір сүріп жатырмыз. Жұма, мен сені жақсы түсініп тұрмын. Бірақ сен өз-өзіңді жеңу керексің. Томпи, сен мүмкін осылай өмір сүргің келмейтін шығар. Қыпша бейіл, әдем болғың келмейтін шығар. Онда өзің солай өмір сүре бер. Бірақ маған устраивайды. Мен осылай өмір сүремін. Кешірші мені, пожалуйста. Бірақ менің жасап тұрғаным дұрыс екенін содан кейін түсінесің сен. Ну, блин, пожалуйста. Алина, Алина мен мына түріме қарамайды ғой. Мен қатты ғашық болып қалған сияқты. Тоқтатшы болды. Бір айттым. Сұрақ қоя бермеш. Ладно. Сенікі дұрыс шығар. А оймақты не істейсің? Білмеймін сол. Әжеге апарып берем или лақтыра салам? Максқа шындықты айтқаныңыз дұрыс болды. Я мен всегда өзім кеш түсініп, осылай кешігіп жүрем. Оған шындықты айтқанда неден үмітті болдыңыз? Маған, яғни, сезімге сезімі туралы ма? Иә. Yeah. Мен оны Арунасты ұмытса кенден. Маған оның ішкі тыныштығы маңызды. Бірақ менде бір үміт болды. Қандай үміт? Мені жек көрсе екен дедім. Мені жек көру арқылы Арунасқа деген сезімі өліп өшіп қалса екен дедім. Сіз өзіңізді өзіңіз жек көрсеңіз, сізді басқа біреулер жек көру міндетті деген заң жоқ қой. Өзіме сол керек. Так, осыны талқылайықшы. Сіз өзіңізді не үшін жек көресіз? Максты алдағаным үшін. Кінәңізді мойындадыңыз. Тәубеге келдіңіз. Енді жек көрудің орнына өзіңізге ризашылығыңызды білдіріп, алғыс айтуыңыз керек. Негізі мен тек ол үшін өзімді жек көрмеймін. Өзіңізді жек көрудің? Мен семіз оғаным үшін жек көрім өзімді. Өзіңізді жек көру деген сезімнен арылу үшін сіз өзіңіз өзіңізге көмектесуіңіз керек. Мен әдемі бола алмаймын Арна сияқты. Сіз міндетті емессіз. Басты өзіңізді қабылдауыңыз керек. Ал Макс шындықты естіген кезде не деді? Ой, ол жақты деген біраз проблемалар туындады. Алина, нам надо серьезно поговорить. Валя. На следующей неделе я уплываю в дальнее плавание. Ну, я устроился матросом на корабль. Ты что, головой стукнулся? Зачем? Ну, это моя мечта детства. С детства мечтал вот бороздить просторы моря. Ты что, решил бросить меня? Да нет, ты что? Я просто не могу заставить тебя ждать меня. Если ты кого-то найдешь,
Ну, ты найдешь, наверное. Я не обижу вообще. Ничего он мне придумать не мог. Это правда. Вот честно тебе говорю. Окей. Когда моешь, спальню. Успокойся. Ты кто такой? Все нормально. Браслет, он волшебный. Одеваю, становлюсь красивым, накачанным, симпатичным, да? А? Слушай, у меня есть подруга, у нее есть наперсток. Она шьет одежду. Надеваешь одежду, становишься красивым, накачанным, симпатичным. Че за бред? Ты че меня напоил? Тихо! Ты да она еще у тебя работает в модном доме. Ее зовут Сизым. А она еще вору нас превращается, да? Сизым? Да. Не может быть. Сизым это ору нас? Да? Так получается, Макс влюбился в жируху? Да. О, бедолага. А ну-ка, одень. И чё ты не превращаешься? Так, волшебство-то действует 12 часов, а дальше надо использовать наперсток еще раз. Так, пока я не увижу это своими глазами, я не поверю. Принеси мне его. Ну, он же не мой. Ну, ты же хочешь со мной встречаться дальше? Пирожочек. Ну, конечно. Тогда принеси мне наперсток. Пошел. Хорошо. Офигеть. Знакомая локация. А я специально назло Алине взяла в аренду это помещение. Молодец. А ты позовешь Алину и Максу? Ну, конечно. Я хочу лично передать пригласительные этой стерве. Увидеть ее лицо, когда она узнает, что ты запускаешь свою собственную коллекцию. Кстати, Жан, мне стилисты нужны. Карамелька, никто тебе не нужен. У тебя есть я. Я помогу тебе, причем бесплатно. Рахмет, Жан. Thank you.
это все мне не приснилось. Это реально правда? Ты же только что был жирный. А теперь нет. Я же тебе говорил, волшебный он. Наперсток-то. Капец. Я тоже соскучился. Фу, отвали от меня. Я же знаю, что внутри ты все равно жердяй. Ты красавчик последние 12 часов своей жизни. Понял? Так что воспользуйся этим временем и вали из моей квартиры. Алина, Алина, так наперсток, я должен у дверь. Нападешь на меня? А? Тряпка. Пошел вон отсюда, я сказала. Ну. Офигеть. Шындықтың бәрін айту керек. Бары қарай созуға болмайды. Мен бүгін тамаққа доставка беріп бердім не? Мен есіктен шатасып кеттім, кешіріңіз. Боп тұрады. Жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз. Трус. Наперсток қайда? Мен алдым. Қайтар. Томпи. Алинаға бердім. Сен қуасың ба? Не үшін? Томпи, кешірші. Она просто попросила, мен не смог отказать. Қайдан білет ол? Мен саған айттым ғой, Алинадан абай бол деп! Томпи, мен просто басым кетіп қалды ол қызға. Кешірші, пожалуйста. Ренжімеші, пожалуйста, Томпи. Жума! Сен білесің ба, бүгін Макспен кездесуім бар екенін? Сен қалай мені сатып кеттің, айтшы! Кешірші. Сен маған дос емесің енді. Томпи, кешірші. Привет, Алина. Слушай, я занята, у тебя что-то по работе? Нет, я пришел передать тебе пригласительный на показ коллекции Сизым. О,
Угу. Спасибо, я обязательно приду. Это ее собственная коллекция. Я очень рада, дорогой, правда. Это все? Ну да. Окей. Верни наперсток. Какой наперсток? Ты знаешь. Не понимаю, о чем ты. Ну, если тебе так нужен наперсток, я могу купить тебе хоть 100 штук. Мне не жалко. Хватит прикидываться. Отдай по-хорошему. И что ты мне сделаешь, интересно? А? Послушай, дорогая, если тебе кажется, что я якобы у тебя что-то украла, вызови полицию. Уверена, они разберутся. Не хочешь? Боишься, что в твой бред никто не поверит? Зачем он тебе? Ты и так красивая. Ты думала, что я и дальше позволю морочить голову Максу? Вали отсюда. Иначе я вызову охрану. А, кстати, дорогая. Спасибо за пригласительный. Мы с Максом обязательно сходим. Салем, Арнас. Салем, Макс. Мен бүгін кездесуге бара алмайым деп айта салайын деп едім саған, қолым тимей жатыр. Мен сені күтіп отырмын ғой. Бір шаруаларым шығып қалды. Қандай жұмыстар? Оны түсіндіру қиын. Мен не саған ойыншықпын ба? Сен сонда мені сыйламайсың ба? Не? Мен браслетте таңғы 9-ға дейін уақыт бар. Мүмкін саған көмек тиеді. Қай сағат неше болды? 8:20 кетті. Значит, үлгеремін да? Макс, мен кездесуге барам. Пока. Арнас келе алмайды. Неге? Ол маған келем деп айтты ғой. Білем, бірақ ол келе алмайды. Макс, мен саған бірден айту керекпін. Мен білем, бірақ сен маған сенбейсің. Бірақ сонда да саған айту керекпін. Не айту керек, не оттап тұрсың? Арнас қайда? Макс, негізі Арнас ол мен. Сен? Мен түсіндім. Сендер Арнас екеуімен жынды қылып тұрсыңдар ғой. Макс, сен түсінбейсің оны. Мен әжем маңыз. Болды, доғар. Ештеңені түсіндіру қажет жоқ. Арнасқа айтып бар. Мен енді оны бұдан былай іздемеймін. Ол маған керек емес. Сені және Арнасты енді көргім келмейді. Алина? Я к тебе. Проходи. Томпи. Кешіш мені.
Енді қайталанбайды. Мынау кешірім пиццасы. Қалай кешірім сұрау керек екенін білесің е? Ас болсын. Рахмет. Томпи, сенде артық пригласительный билет бар ма? Не үшін саған ол? Біреуді шақырайын деп едім. Бар. Берші. Рахмет.